Ұйқым қанбаған сияқты ма? Былай сөйлейін ба? Әлде тіпті қараған дұрыс бола ма? Мәлекум. Онда бастайық. Сырттан өзгелер мені толық емесін дегенімен өзіме толық болып көрінетін сияқтымын. Жалпы мен өзін-өзі орташа бағалайтын адамдардың қатарынанмын. Себебі көзімнің әдемілігі, маңдайымның кеңдігі өзімнің ерекшелігім деп есептеймін. Суретке күлмей түссем, қатал, түрі онша емес адам сияқты сезінемін. Сондықтан әрдайым суретке күліп, немесе жай жымиып түсуді жөн көремін. Мектепте оқитын кезде өзім бойымның ұзындығына, өзім, мысалы, өз-өзіме ұялатын, ол мен үшін комплекс болатын. Жанындағы адамдардың бәрінен ұзын болып қатты жүре. Ал өсе келе ол комплекс жойылды, но бойы ұзын адам. Негізі мүмкіндігі көп екен. Көпшілік ортаға барған кезде өзім кішкене қобалжып, ұялу деген нәрселер болады менде. Сондықтан сырттай өзімді қараған кезде ол мен үшін ұнамайтындай нәрсе. Жалпы мен мектеп кезінде, оқыған кезде бойымның ұзындығына көп ыңғайсызданатынмын. Себебі бәрі қазіргі кезде енді бойым 1,80. Енді қазіргі кезде көптеген жігіттер сөз айтады, бірақ бойым сәйкес келмегендіктен мен көбіне жаңағы дос болып қалайық деген сияқты сыйластықпен қалып жатамын. Сол жаңағы кемшілік қалыптасқаннан кейін мен қазіргі кезде бүкірейіп жүремін. Менің даусым жуан, соған мен қатты ұялатынмын, бірақ қазіргі кезде ұялмаймын деп айта аламын. Себебі ол енді Құдайдың берген даусы. Мен бойымда қырсықтығы өте жоғары. Соның әсерінен көп сәтсіздіктер болып жатады. Мен көзім кішкентай, сол ұнамайды. Басқалардың мысалға ойлары, мен бір зат сөйлесем, олар қалай ойлап қалады екен. Мысалға оларға ұнамай қалса ма, оларға жақпай қала ма деген мысалға сондай өзімнің ойымда сондай ойлар болады. Оның да бір кемшіліктері жатқызсам болады. Келбетімен байланысты кемшіліктер болған, мысалға енді сен қазақсың ба, болмаса сен басқа ұлттікісің ба деп маған көбінесе айтатын. Сол сұрақтар енді мені біршама біртүрлі енді деңгейге түсіретін. Ол сынды көтере алмаймын, мен сөзді бұл қатты көтере алмаймын. Оны өзіме жүрегіме жақын қабылдап қаламын. Аяғым былай негізі жақсы адам, ешқандай да арамдық жоқ. Иә, эмоцияға тез беріледі. Бірақ адамдармен тез тіл табыса алатын адам екені бірден көрінеді. Көп сөйлейтіндігі ұнамайды. Аяулымға айтатын бойынан қатты жұрттан ұялмай ақ қойсын, ол қайтаға өзге қызылдардан артық деген сөз. Алғаш кездестірген кезде оның көзіне қарап, сондай көзінде оты бар, және де көзінің сондай әдемілігіне, сұлулығына тамсандық бәріміз. Оған ерекше қатты ұнайтын жаңағы мінезі, сонымен қатар оның еңбекқорлығы, бойында сондай өзінің айтқанынан қайтпайтындығы, тек алға ұмтылатындығы маған өте қатты ұнады. Аяжан тәкаппар. Тәкаппар дегенде қызға жарасады ол тәкаппарлық. Өркен маған бір көргенде адаммен тез тіл табысатын, өзінің айтқанынан қайтпайтын, айтқан сөзінде тұратын адам болып көрінді. Қызбен сөйлескенде кішкене ұялшақтау, онымен ашық сөйлесуге көп дайындықпен бірақ қадам басатыны көрініп тұр. Бір көрген кезде сәл өзіншелеу, намысқой адам сияқты көрінді, бірақ араласа келе ондай емес екені байқалды. Ол өзіне өте көп алады, адам ондай қателер жараспайды. Иә, Индира өте әдемі қыз. Минустарын табу қиын бар ғой негізі. Бәрі не деген самооценка жоғары қыз екен дейді ғой. Мен камераға сене алмаймын, сол менің комплексім. Иә, статистикалық мәліметтерге сүйенсек, адамдар өзін 40%-ға төмен бағалайды екен. Сіз өзіңіз ойлағаннан да ақылдысыз, сұлусыз. Өзіңізге сенімді болыңыз.